Мемлекет башысы Касым-Жомарт Токаев Қазақстан халқын Конституция күнімен құттықтады. Президент биыл бұл мейрам айрықша саяси мәнге ие болып отырғанын, ата заңға өзгерістер енгізу жөніндегі жалпыұлттық референдумның нәтижесі халқымыздың бірлігін көрсеткенін атап өтті. Біз заң үстемдігі, әділдік және жалпыға бірдей мүмкіндік қағидаттарын ұстанып, жаңа Қазақстанды құруға кірістік. Қолға алынып жатқан өзгерістердің басты міндеті халықтың әл-ауқатын арттыру, мемлекеттілігімізді мейлінше нығайту және қоғамды үйлесімді дамыту. Бұл міндеттерді орындауға еліміздің әрбір азаматы атсалысуы қажет, қадірлі отандастар. Баршаңызды шын жүректен зор денсаулық, бақ-береке тілейміз. Отанымыздың игілігі жолындағы барлық мақсатқа жете беріңіздер деп жазды президент.